Адам баласы ширетіп, дүниесігін ашқан күннен бастап, өмірінің соңғы күніне дейін талай қызығы мен шыжығына толы кезеңдерді бастан кешеді. Ол кезеңдердің әрқайсының өзіндік қайталанбас тарихи сәті бар. Сондай өмірдегі ең ұмытылмас сәттер деп мектепте өткізген уақытты айтуға болады. Мектеп білім айдынындағы үлкен кеме. Мектепке тарадай болып кіресің, таудай болып шығасың. Дәл сол кездер есімізде ең жарқын естеліктер болып қала бермек. Слезы наворачиваются на глаза. Моя школа, которую закончила в 77 году. Эта девушка молодая училась после меня, женат. И вот она уже директор школы. Школа для нас казалась большая, огромная, огромная. Сейчас такая маленькая. Там стадион был, там соседи наши жили. Арада қанша жыл өтсе де, қанша жасқа келсек те, қандай мамандық иесі болсақ та, қай елде жүрсек те, сол бір естен кетпес балалық балғын шақтарымыз өткен алтын ұя мектебіміз әрдайым жүрегіміздің төрінде болатыны ақиқат. Ағай, бұл жерде 77 жылы бітірді осы мектепті. Мен бұл жерде 74-тен бастап, бұл жерде оқамын. 74-75 председатель комитета оперативной дружины, пионерде болғамын. Сосын секретарем комитета комсомолада болғамыз. Бұл жерде, да. Ольга Дадонова бізде, бізді біршіме қойдайдатын тұрған. Герой Александрович, да, сарбастар. Вот Танизия Радиковна, да. Достала, Герой Александрович. А вот и вы же примерно. Математика была. Васейкина здесь была, да? Васейкина здесь. Это была самая строгая женщина. Она, блин, она ей крепкое слово могла сказать, там все, вот, гоняла. Мы алгебру, геометрию, как стихотворение Пушкина учили. Да. Зубри. Среди которых был я. Здесь сидел Герой Александрович, наш директор, добрейший из добрейших, умнейший из умнейших. Математик. Математик еще просто в памяти остался и никогда не было, не забудем. Вот это его кабинет. Садитесь. Так, помечтаю. Какой солдат не мечтает быть генералом, какой студент не мечтает быть министром, а какой школьник не мечтает быть директором. Вот здесь сидел наш очаровательный. Возможно, он и видит сейчас нас, Герой Александрович, если он смотрит Туран ТВ. Вот. И здесь он так свел работу. Тогда не было компьютеров. Не было. Этих тоже не было. Угу. Была машинка чах-чах-чах-чах. Вот такая вот. И ручки. Были ручки с пером были. Да. Такие-то фарфоры. Боже мой, сейчас дети черные. Я динозавра видел. Ну, это правда. И газеты Кентау не было тогда. Вот сегодня мы приехали на 60 лет Кентау. Я посетил нашу школу и чувствую праздник во всем городе, во всех заведениях, и особенно в школе номер 23 имени Карла Маркса, где директор МНАТ работает. Заряд энергии, да. Получили, да? Вот она, 23
сегодня школа, директор школы зарядил меня, я сам получил заряд от школы, от класса. Әке көрген оқжонар, шеше көрген томпыше деген сөз бар қазақта. Бабалар батасын, аналар аманатын арқалаған Роман Бейдалыұлы балалық шағының Балғын өзеніне бір сүңгіп шықты. Туған жердің топырағы қашандастық болады. Әсіресе әкеден мал қалмай талғалған осы бір Кентау қаласы жүрекке жақын. Қала мерекесін кентаулықтармен бірге бөлісіп қайтудағы басты мақсат 62 тамырына қан бітіріп, үлкен жолға салған әкенің аманаттап кеткен сара жолымен бір жүріп өтіп, үлкен күндермен қауышу болатын.